Шымкенттік жастар «Біз біргеміз» челленджін жалғады. Бұл жолы келешек жастар кеңесінің белсенділері бас көтеріп, бейбітшілік үшін алғыс акциясын өткізді. Таңх мемориалы маңында жиналып кеңес одағының 51 батыры мен Таңх орденінің 8 егерінің есімі жазылған гранит қабырғаны тазалады. Сондай-ақ 140 мыңнан астам соғыс ардагерінің есімі жазылған тақтайшаларға гүл шоғын қойып, айналасын тазалау жұмыстарын жүргізді. Акцияға қатысушылар челленджі Батыс Қазақстан облысы келешек жастар кеңесіне жолдады. Осы ұлы жеңістің 75 жылдығына орай әртүрлі акциялар ұйымдастырып жатыр. Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне, олардың отбасыларына, жұбайларына үйінде тазалық жұмыстарын жасап, немесе қарларын күреп, тағы да басқа сенбіліктер ұйымдастырып, соларды өзінің көздерімен көріп, сол азаматтардың аты жөндерін жаттарында сақтап қалу мақсатында бүгінгі осы акцияны өздерінің шын ниеттерімен, өзінің адал еңбектерімен бүгін атқарып жатыр. Бүгінгі күнде біз челленджді Алматы облысы келешек жастар кеңесінен қабылдап алып, Орал қаласына жолдайтын боламыз.